Қош келдіңіздер арнама. Натуропатия зерттеушісі Ибн Сина атындағы шығыс халық медицинасының өкілінің сұхбатынан аударма ұсынамын. Бір бүтін ақ капустаны, орысшасы белокочанная, майдалап, турап алып, сонан соң блендерге салып, үстіне 1 литр немесе жарты литр су құю керек. Сонан соң сүзгіден өткеріп алу қажет. Дайын болған сопты түске дейін жарты стаканын, түстен кейін жарты стаканын ішуге болады. Бұл шырын ағзада май түзілуін болдырмайды. Ағзаға тез сіңеді. Қан тамырларын тазалайды. Ас қорытуды қалыпты ұстайды. Егер асқазанда ауру болса, онда дәрігермен кеңесу қажет. Капустада көп мөлшерде күкірт бар. Аударманы осы жерден аяқтаймын. Ақпараттар пайдалы болса, каналыма тіркеліп, лайк басып, осы видеоларымды дос-жарандарыңызға тарқатып, қолдау көрсетіңіздер. Тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Дәрігеріңізбен кеңесе отырып пайдаланыңыздар.